Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadis-i şerifinde men kama ramazana imanan ve ihtisaban gufira lehu ma taqaddama min zenbi. Kim de kim Ramazan'dı. Bu yerde men kama ramazan dedi. Kama degen söz bana qiyam, qiyamul layl yani tüngü namaz degen mağınada keletin söz. Kim de kim Ramazan'dı oslay tüngü namazmen ötküzetin bolsa, kulşılıkpen ötküzetin bolsa, savabın Allah'dan ümit etetin bolsa, onun ötken künaları keşirilet dedi. Ал енді Рамазан айының түнгі намазы бұл тарауих намазы болып табылады. Сол үшін де тарауих намазына қиямул лейл түнгі намаз деп те айтылады. Сол үшін де яғни әрбір мұсылман осы мүмкіндікті ғанимет біліп, ерінбестен енді бір ары кетсе бір жарым сағатқа созылар хатым түсіріліп жатқан жерлерде сол хатымдарға иншалла қатысып намазбен Рамазанды өткізетін болса онда иншалла сол күнәсі кешірілгендердің қатарына кіреді. Сол әлхамдулилла Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты мешіттерде басым көпшілік мешіттерде Құран хатым етіліп жатыр. Қарияларымыз жыл өтіп бағанағы саны көбейіп жатыр әлхамдулилла. Сол үшін де осыны ғанимет біліп сол намаздарға қатысып сауаптан өзіміздің үлесімізді алып қалайық иншалла.